Саба Шарафиңыз қайырлы олсын. Декабрьнің 6-сы Қырым Ишғалиның 1378-ші күні студияда Мафиле Мұхтарова чылшы. Бүгін Саба Ишғалчелер Фазыл Ибраимовның евіне тінтуінен келді. Бұ ақта адвокат Мамет Мамбетов білдірді. О тафсилятлы малымат алмаға тұрыша. АТР телеканалына білдіргеніне көре ақ құруйчыларының зәйреті Ибраимовның жимат фаалиетінен бағылы олмасы мүмкін. О стрелковы сухағындағы наразылық мейданының Иштракча Сола. Он один из активистов данной поляны протеста. Территория под застроенная домами, поселок крымских татар. Не находил вообще языка с властями по будущему данной территории. То есть там стоят дома, там стоит огромная мечеть. Но, к сожалению, власти Крыма намерены сносить данную мечеть, дома, чтобы реализовать коммерческий проект «Крымская роза». Бекерде Герменче Веруслан Трубачның апске алынмасына қаршы итираз аризасы бүгін Қырымның Ишғалче Юхары Махкемесінде бақылажақ отырыш саат 10-да башламалы. Бекерде Герменченің адвокаты оның қабатсыз олғанына айтам. Показания, так как ему скрывать нечего, он все подробно рассказал. Рассказал, откуда об этой ситуации узнал, об этом долге, каким образом все это происходило. Ну, как бы ничего скрывать не собирался, потому что он считает себя невиновным. Бекерде Герменче, Руслан Трубач, Кязи Маметов и Асан Чапух. Ноябрьның 23-інде Ақмежет меркезінде яқаланды оларны түрк ватандашындан бұйык миқдарда аппарат алып өтуде қабатлайлар. О, Қырым татар милли әрекетінің ветераны Вечей Кашканын қорантасындан борч алып қайтармаға істемеген екен. Мескер инсанлар ісе бұл меселеде ярдымшы олмаға тұрышқаныда. Все мужчины, которые, ну, согласились пойти на помощь этой бабушке, они преследовали только то, чтобы помочь ей, потому что в эту зиму она осталась без дров, без угля. Руслан Трубач даузыны қабатсыз деп саяуының незарет алтын алынмасына қаршы тираз аризасы бүгін бақылажақ. Түневын Ишғалче Махкеме Кязи Маметов и Асан Чапух берген шикеет аризаларына редеттам. Ақшайық районының Ишғалче Махкемесінде Украин фаали Владимир Балықның давасында невбеттегі отырыш олажақ бұл сене август айында оны 3 ел вегедайға апске алмаға қарар алынғаныда. Сонғыра Балықның давасы текрар бақылмаға башылады, кешкен афта оның жезасы ев апсыне деңіштірілді. Владимир Балық бұл қарарына күчік ғалибе деп адландыра. Фааль шатлар ненлафетмей, интернет ве почтаны қолланып оламай. Владимир Балық Қырым Ишғалінден соң евіне Семайызу қараманлары Соқаға Левхасын асқан ве азбарында Украина байрағына тіклегеніда. Ақ құрыйчылар евінде тұнту кечіріп, селя тапылғанына білдіргеніда. Бүгін Қырым татарлар бірінші құрылтайының 100 жылдығын қайт етті. 1917 сенесі Бақшасарайда Қырым мұсылман иджра комитеті сайланғанда. Оның басшы 32 жасында Нұман Шерибижихан олды. Уақыт ярымада бір қач сессия көшінің күреш мейданы олғанда. Қырым татарлар мұхтариет істеді, большевиктер ісе Қырымны Русия тәркібінде көрейді. Қырым татар демократик жүмхүриеті мұхтариет алып оламады. Большевиклер құрылтайыны дағытып, Нұман Шерибижиханны вақшыйже өлдіргеніда. 100 жыл әвелсі Украина халық жүмхүриетінің меркези шурасы яңы девлетіні танығаныда. Бұл сене құрылтайының 100 жылы Украинада девлет севесінде қайд етіле. Юхары Раданың тантаналы топлашуы саат 15-те башлайжақ. АТР телеканалы оны жанлы яйында көстерек тұр. На першому етапі вони говорили, ми хочемо такої автономії в межах новостворюваної російської держави. Потім вони говорили про політичну автономію.
І на третьому етапі, вже ближче до січня 1918 року, коли вони побачили, що жодна політична сила, яка презентує в тій чи іншій мірі російськість, ніхто з них не хоче жодних свобод для кримсь-татар. Бүгін саба құрыйчылар Михаил Саакашвилина яқаламаға тарышты, оның чадырларына ұжымы тәжек олдылар, бұақта Гүржестанның сабық президентінің темсілчілері қабер әте. Саакашвилиның бір қач тарафдары яраланған әкен, яңы көчілер әрекетінің лидері майдандан кетмей жегін айта, Украина қапсызлық қызметіне де баражағы йоқ. Шымдалек бұл сонқы хабарымызды эфирна саба яйны девам әте, АТР-ден айрылмыңыз.